сіздермен құрметті оқушылар, сіздермен бірге Ыбырайлы Сарин атындағы жалпы орта мектебі коммуналдық мемлекеттік мекемесінің география пәнінің мұғалімі Ерманова Сәуле Тұрарқызы. Бейне материал география пәні бойынша 9-шы сыныпқа арналады. Сабақтың тақырыбы Қазақстанның географиялық жағдайы мен демографиялық саясаты. Сабақтың мақсаты Қазақстанның демографиялық жағдайын талдап, демографиялық саясатына өзіндік моделін ұсынады. Мақсатқа қол жеткізу үшін демографиялық жағдайға жасалған талдаудың негізгі құралдары туралы, Қазақстандағы демографиялық жағдай туралы, демографиялық саясаттың бағытын білу керек. Бүгінгі сабаққа беріліп отқан бағалау критерийі, бірінші Қазақстанның демографиялық жағдайына талдау жасайды, яғни дескрипторлар бірінші халықтың саны мен тығыздығы бойынша топтарға бөледі, екінші туылудың және адам өлімінің жалпы деңгейін бағалау шәкіліне жіктейді, үшінші халықтың тиімді жас құрылымы мен қартаю шәкіліне талдайды. Екінші бағалау критерийі демографиялық саясаттың бағытын біледі және өзіндік үлгісін ұсынады. Мұндағы дескрипторлар Қазақстандағы демографиялық саясатты ынталандыру мақсатын біледі және демографиялық саясатты ынталандыру немесе тежеу бойынша өзіндік үлгісін ұсына алады. Мемлекеттегі халық саны ол мемлекеттің қорғану мүмкіндігін арттырады және экономикасының жоғары қарқынды дамуына ықпал етеді. Халық саны бойынша дүниежүзі елдерінің типологиясы төмендегі кесте бойынша бөлінеді. Яғни ірі топтар, халық саны 100 миллион тұрғыннан астам мемлекеттер, үлкен топтар, халық саны 40-100 миллион тұрғындар аралығындағы мемлекеттер, орташа топтарға 20-40 миллион тұрғыны бар мемлекеттер, кіші топтарға 1,5-20 миллион тұрғынға дейінгі мемлекеттер, шағын топтарға 1,5 миллион тұрғынға дейінгі елдер жатады. Халқының тығыздығы бойынша дүниежүзі елдерінің типологиясына назар аударатын болсақ, мұнда топ халқының тығыздығы жоғары елдерге, халқының тығыздығы 1 шаршы километр квадрат жерге 200-ден жоғары елдер, екінші халқының тығыздығы орташа әлемдік көрсеткішке жақын елдерге, 1 шаршы километр квадрат жерге 50-ге жуық халық қоныстанған аймақтар жатады. Жалпы халықтың тығыздығын анықтау үшін біз халықтың санын мемлекеттің алды аумағына немесе ауданына бөліп қарастырамыз. Мысалға, Қазақстандағы халық саны 19 миллион адам болса, ал ауданы 2,724,900 километр болған жағдайда халықтың тығыздығы 1 шаршы километр квадрат жерге 6-9 адамнан келеді. Келесі кестелерге назар аударатын болсақ, жалпы ғалымдар бала туылу, адам өлімі, табиғи өсім, халықтың қартаюын, бағалау шәкілін нақты әзірлеп қойған. Алайда бұл бағалау шәкілдерінде дегенмен елдер мен аймақтарды абсолютті көрсеткіштер бойынша салыстыру мүмкін емес, сондықтан салыстырмалы демографиялық көрсеткіштер, яғни 1000 адамға шаққандағы фамилия есебімен өлшенетін жалпы коэффициенттер пайдаланылады. Оларды біз жиі қолданамыз туу коэффициенттерінде, өлім коэффициенттерінде. Енді нақты шәкілге назар аударатын болсақ, туылудың жалпы деңгейін бағалау шәкілі, мұнда жалпы туылу коэффициенті 16 жасқа дейінгілер туылу деңгейінің сипаттамасы бойынша төмен, 16 мен 24 жастағылар орташа, 25 пен 29 ортадан жоғары, 30 мен 39 жоғары, 40 және одан жоғарылар өте жоғары болып есептелінеді. Сонымен бірге адам өлімінің жалпы деңгейін бағалау шәкілі, мұнда адам өлімінің жалпы коэффициенті 7 жасқа дейінгілер өте төмен, 7 мен 10 жас аралығындағылар төмен, 11 мен 15 жас аралығындағылар орташа, 16 мен 20 жас аралығындағылар жоғары, 21-ден жоғарылары өте жоғары болып есептелінеді. Туу мен өлудің нәтижесінде ұрпақ ауысады, бұл халықтың табиғи өсімі болып есептелінеді. Халықтың табиғи өсімінің, табиғи кемінің, кемуінің жалпы деңгейін бағалау шәкіліне назар аударатын болсақ, мұнда егер 10 мәнге ие 2,10-ге дейінгі аралық, бұл өте төмен болып есептелінеді табиғи өсім үшін. 2,10-нан 0 менен
3,9 бұл да төмен. 4,0 менен 6,9-ымыз орташа. 7,0 менен 9,9-ымыз жоғары. Ал егер плюс 10-нан жоғары болатын болса, бұнда өте жоғары болады. Яғни бұл табиғи өсімнің жалпы коэффициенті. Енді табиғи кемудің жалпы коэффициентіне назар аударатын болсақ, егер ол минус 3,0-ге дейін болатын болса, бұл өте төмен. Егер минус 3,0 мен минус 5,9 аралығы болса, төмен. Минус 6,0, минус 8,9 аралығы орташа. Минус 9,0 және минус 11,9 аралығы жоғары. Және минус 12 және одан төмен болатын болса, өте жоғары болып есептелінеді. Демографиялық пирамида белгілі бір уақыт кезеңіндегі халықтың жыныстық және жас ерекшелігі бойынша сандық жіктелімін көрсетеді. Сіздерге беріліп отқан демографиялық пирамидаға назар аударатын болсақ, бұнда Йемен, Венесуэла және Жапония мемлекеттері көрсетілген. Жалпы Йемен мен Венесуэла елдеріне қарайтын болсақ, бұнда халықтың ұдайы өсуінің екінші типіне жатады. Дамушы елдерде пирамиданың төменгі жағы кең. Бұл дамушы елдердегі туудың жоғары екендігін және халықтың жастық құрылымындағы балалардың үлесінің жоғары екендігін көрсетеді. Ал енді Жапония пирамидасына қарайтын болсақ, бұнда қарттардың басым екендігін көрсетеді. Жыныстық құрамының ерекшеліктері бойынша дүниежүзі елдерін үш топқа бөлінеді. Ерлер мен әйелдердің бірдей ара қатынасы, ол Африка және Латын Америкасы елдеріне тән. Екінші, әйел адамдардың басымдығы, ол дүниежүзіндегі барлық елдердің жартысы, әсіресе Европа елдеріне тән. Үшінші, ерлердің басымдығы, ол негізінен Азия елдері және бірінші кезекте Үндістан мен Қытайға тиесілі. Дүниежүзі елдері халқының жас ерекшелігі құрылымының озық, тұрақты және кемелі типінен сипатталуы болуы мүмкін. Жас ерекшелігі құрылымының озық типінде халық саны бір шама жылдам көбейеді. Тұрақты типте саны өзгертпейді, ал кемелі типте кемейді. Олар бір-бірінен 0-15 жас аралығында балалардың және 50 жас пен одан үлкен қарттардың үлесі арқылы ажыратылады. Озық жас ерекшелігі құрамында балалардың үлесі 40%, 50 жастан асқандардың үлесі 10% құрайтын болса, тұрақты жас ерекшелігі құрылымында сәйкесінше жастардың үлесі 27%, 50 жастан асқандардың үлесі 23% құрайды. Кемімелінде жастардың үлесі 20% және 50 жастан асқандардың үлесі 30% құрайды. Жас ерекшелігі құрылымының бұл типіне жас ерекшелігі пирамидасының типтері сәйкес келеді. Озық жас ерекшелігі құрылымында дұрыс пирамида сәйкес келеді. Тұрақты құрылымды бейнелейтін диаграмма қоңырауды бейнелейді. Ал кемелі жас ерекшелігі құрылымына іргетасы мен жоғары бөлігі тар, орта бөлігі шығыңқы пішін сәйкес келеді. Халықтың қартаюын өлшеу үшін халықтың құрылымында ерте тартқан адамдардың үлесіне негізделген арнайы шәкілдері қолданылады. Сіздерге ұсынылып отқан кестеге назар аударатын болсақ, Біріккен Ұлттар Ұйымының демографиялық қартаю шәкілі берілген. Мұндағы үш кезең көрсетілген. Бірінші кезеңде 65 жастағы және одан үлкен адамдардың үлесі 4-тен кем болатын болса, онда халықтың қартаюының және қартаю деңгейінің кезеңдері бойынша жастардың басым екендігін анықтауға болады. Екінші кезеңге назар аударатын болсақ, онда 4-7 аралығында болса, онда халықтың қартаюының және қартаю деңгейінің кезеңдері бойынша елде орта жастағы адамдардың басым екендігін аңғаруға болады. Егер де 65 жастағы және одан үлкен адамдардың үлесі 7%-дан үлкен болатын болса, онда халықтың қартаюының және қартаю деңгейінің кезеңдерінде қарттардың басым екенін анықтауға болады. Халық санының ұдайы өсуін және еңбекке қабілетті жастың жеткілікті меншік
қамтамасыз ететін халықтың құрылымы тиімді болады. Егер еңбекке жарамды халықтың үлесі еңбекке жарамсыздардың үлесіне шамамен екі есе көп болса, яғни әрбір еңбекке жарамды 1000 адамға шамамен жұмысқа жарамды 500 адамнан келуі тиіс. Онда еңбекке жарамды халықтың демографиялық жүктемесі тиімді болады. Бұл мәселені сіздер халықтың тиімді жас құрылымының шәкілінен нақты көрулеріңізге болады. Келесі диаграммаға назар аударатын болсақ, Қазақстан халқының ауыл халқы 42.5%, қала халқы 27.5% құрайтынын көріп отырмыз. Сонымен бірге Қазақстан халқының 48.4% ерлерге тиесілі болса, 51.6% әйелдерге тиесілі. Нәресте өлім жітімінің коэффициенті 8.168% құрайды. Өлім жітімінің жалпы коэффициенті 7.148%, табиғи өсімнің жалпы коэффициенті 13.01%, туудың жалпы коэффициенті 20.49% құрайды. 2020 жылы 1 сәуірдегі халық санын талдау жасап көрейік. Барлық халық саны 18.690 адам. Қала халқы 10.991 адам, ауыл халқы 7.698 адамға тең болып отыр. Оның ішінде ерлер 9.064 адам, әйелдер 9.626 адамды құрайды. 2017 жылы 17.918.214 адам болған болса, 2018 жылы 18.157.337 адам болды. 2017 жылға жылы 390.267 бала туылып, 129.009 адам қайтыс болды. Яғни табиғи өсім 261.253 адамды құрады. Назарларыңызға рахмет.